менің ұстазым, менің алғашқы махаббатым, менің өнердегі бастығым, дирижерім, музыкалық жетекшім, менің осы бүгінгі өмірге жетуіме, бүгінгі деңгейге жетуіме жол салған, ақыл кеңес берген, ұстаз болып, дирижер болып мені тәрбиелеген Тасқын әрине. Жалпы мен тіпті базарға бармайтынмын ғой. Барлығын Тасқын өзі списікті жасап, тізімді жасап, соның барлығын барып алып кеп тастайтын. Себебі ол айтатын, сен жұлдызсың, сен кезекте тұрмауың керек, базарда жүрмеуің керек, сен сахнаға ғана әдемі болып шығып, көрермен сені көбінесе сахнадан көру керек. Деп ол жұмыстардың барлығын өзі жасайды. Қазақта текті деген сөз бар, мәдениетті деген сөз бар. Осының барлығы бір Тасқынның бойында болатын. Ол ешқашанда қатты сөйлеп, не болмаса дөрекі сөйлеп, не болмаса біреуді ренжітіп, ондай мінез ешқашанда мен 23 жыл бірге тұрып көрмеппін. Әлі енді аумайды ғой. Биыл мен 40 жылдық есеп беру концертімді беріп жүрмін. Менің ойымша сол кезде де Тасқын бізді сол аспаннан, жұлдыздардың арасынан бізді қолдап тұрады деп ойлаймын.